Қайырлы күн қазақ елі. Ұлыстың ұлы күнінің айында мына қазақтың, әсіресе біздің батыстағы қазақтардың көрісу амалы деген білесіздер, кәдімгі үлкен мейрамы бар. Жыл бойы бірін-бірі сағынысқан ел қауышады, көріседі. Анау-мынау реніш жүргендер бір-бірінен кешірім сұрайды. Соған күтпеген жерден мен Алматыда тұрамын. Ақтөбеден Серік Аймағамбетов деген азамат келіп отыр. Соншама не шаруа десем, аға көрем өзіңізді, қолыңызды алам болды деп. Шынымен мына қарай келіп хабарласты ғой енді. Сөйтіп жаңағы сыйлығы бар, үлкен кітап әкеп беріп отыр. Сөйтіп Ақтөбенің дәмі деп тағы бір тәттісі бар дегендей ғой. Соған риза болып отырмын. Негізі Ақтөбе жері менің балалық шағымнан өте ыстық. Өйткені сол 6-7 класс оқып жүрген кезде мен анау Ресей орыстың классиктерінің көп кітаптарын оқығам ғой. Жаңағы Тургеневтің, Чеховтың, Достоевскийдің. Содан мен Ленинградты көрем деп, ол Петербург қой бұрынғы аты. Содан үйден қашып кеткем 7 класстың каникулында. Сөйтіп алғашқы өз махаббат туралы әңгімемді сол Ақтөбеде Детприемникте жатып, Детприемник деген балалардың несі ғой енді, предварительный заключение. Беспризорный жүрген балаларды жинап алып, жерге отырғызып қояды. Сол Ақтөбеде вокзалдан түскен жерде не бар? Лениннің ескерткіші тұратын. Соның оң жағында жаңағы үлкен забормен, калюшмен қоршап қойған несі болатын, қорасы болатын. Сол жерде отырып мен алғашқы махаббатым туралы әңгімемді жазғам. Сол кезден әлі есімде лейтенант, прапорщик бар, лейтенант, капитан Зазулин деген адам болған бастығымыз. Кейін Ақтөбеде мен енді әрине талай командировкада болдым, қанша кино түсіріп. Сондықтан сол жердің азамат екенсің, Халиланың тиктогында, әлеуметтік желідегі жарнамасын бәрін қарап жүргеннен кейін, өзіңен бір ауыз айтшы ал, не үшін соншама менің жазбаларым саған көп қой, қарасаң қазір не бір деде тиктогың болсын, не бір айтқыштар бар. Бар. Мен сіздің жаңағы турашылығыңыз, сосын Алаштың несін көтергендеріңіз мәселені тағы қалай айтайын, қазақшылығыңыз, сосын кезінде мен бұлай ойлағам, Бауыржан Момышұлының қолын алам деп. Онымен оның қолым жетпей қалды, сосын енді бұлай келіп тағы біреулердің сондай нелерім бар, жаңағы мақсаттар. Біреуіне де жете алмадым, сол енді сіз. Мен бірақ сізді құрдас деп ойладым, 67 жылы шығады. Рахмет. Сосын сол сіздің қолыңызды алып қалайын, сізге алдында бір неңізді қарадым да, соңғы неңізді матта шыққан. Сосын неңіз ватсабыңызға шыға қойып еді, осы Алматыға барайын деп сізге дедік. Сіз мақұл дедіңдер, бірінші не үшін дедім сұрадыңдар. Сосын мен айттым, сіз мақұл дедіңдер. Сосын мен келдім, сосын тағы да ойладым, қабылдай ма, қабылдамай ма. Кеше тағы да нетіп, жақсы дедіңдер. Сосын сол себеппен келіп қалдым. Енді Бауыржанның, Баукеңнің қолын мен де алған жоқпын. Өйткені мен Алматыға келген кезде ол кісі қайтыс болып кеткен. Мен өзім өмірде армандаймын. Қолын ала алмаған адамдарын білесің бе? Бірінші Бауыржан Момышұлы, екінші Мұқағали Мақатаев. Бұл кісілердің бір. Мен 78-де Ленинградқа кеттім, 84-те келдім, 87 жылы келдім Алматыға. Бірақ Шерхан Мұртаза қазақтың кәдімгі, Мұхтар Мағауин Прагаға барып, бұрында да қасында бірге жүрдім ғой. Сондай сияқты не бір қазақтың мықтыларының қолдарын алғым. Так что, мені, ассалаумағалейкум. Аман есен болыңыз, аман болайық, ел аман болсын. Ауыл елдеріңізге бәріне сәлем айтыңыз. Құдайға шүкір, біздің осы, әйтеуір мен ойлаймын енді. Режиссер болғаннан кейін қанша кино түсірдім ғой. Бірақ ол киноның
жиған ойларыңды сол киноның тақырыбына қарап айтасың да, а көп ой қалып кетеді. Соны не істеймін деп білмей жүргем. Сол кезде Әшірбек Сығай деген қазақтың атақты сыншысы бар. Сол кісі айтты маған: Қалила, мына ойдың бәрін жаз, болмаса айт бұлар. Бұл деген бір бұлақ сияқты дейді. Келеді, кейін кетіп қалған кезінде ештеңе істей алмайсың деп. Шынында да сол кісінің батасын алғаннан кейін сол кісі туралы кино түсірдім ғой енді. Сондықтан сол ойларым кәдімгідей халықтың жүрегінен шығып жатқан болу керек. Көп хабарласады, іздеп те келеді өзің сияқты. Астанадан келіп кетті. Енді мынау сол ойлардың бәрі әйтеуір ортаға шығып жатыр. Мүмкіндігімше ақиқатын айтуға, және өзім көз көрген оқиғалармен байланыстырып айтамын ғой, өзім байқадым ғой. Өйткені басқа нәрсеге мен онша шамам келмейді. Сондықтан не деймін, осы қазақтың ертеңі, болашағы бір сенімді түрде болса деп ойлаймын. Енді әйтеуір кейде қатты түңіліп кетесің енді. Бірақ 40 жыл қырғын болса да әйтеуір үміт адамды алға сүйрейді ғой. Сондықтан мынау көктемгі көрісу амалымен айналайын. Қазағым, барлықтарыңызды Серік екеуміздің атынан сіздерді құттықтаймыз. Үйлеріңіз, өздеріңіз аман болғаныңыздар, отбасыларыңыз аман болсын. Мына келесі амалға дейін аман есен жете берейік. Тек жақсылықта қазақ ел аман болсын. Сау болыңыздар.